Microsoft Excel бағдарламасында кейбір кездерде біз баған атаулары әдеттегідей әріппен емес санмен берілген байқаймыз. Сонымен қатар формула жазылған ұяшыққа енетін болсақ, бізде ссылкамыздың түрі өзгеріп кеткенін байқаймыз. Бұл арнайы режим ссылық дейді, соның нәтижесінде пайда болған нәрсе. Ол режимнен шығу үшін біз арнайы баптауларға өту қажет боламыз. Бұл режим кейбір қолданушылар үшін ыңғайлы, дегенмен көптеген қолданушылар үшін ыңғайсыз. Баптауларға өту үшін файл мәзірін таңдаймыз, параметры, және осы ашылған сұхбат терезесінде формулы вкладкасын ашамыз. Работа с формулами бөліміндегі стиль ссылок R1 C1 галочканы алып тастаймыз. Содан кейін OK-ді басқан кезде бізде Excel-да баған атаулары әдеттегідей әріптермен берілген болады. Сонымен қатар формулаға кіретін болсақ, біздің үйреншікті ссылка түрлерін байқауға болады.